Efe. Chiqamasmi? Мухында пошел қафан мефен. FMCP апалифи. Попал. Тышқандар көп қой, иә. Қазіргі біздің заманда хан бар екен әлі де. Жанындағы құлдары тап болыпты бір пәлеге. Хандығы ханның жер астында бір шіріген. Адам қорқатын егер көрсе оның төрінен. Ол хан үшін хандығы оның бір кереметтей. Өзінің көтін ойлап басқаны керек етпей. Негізі адам емес, тышқандардың хан екен. Ең соңында ол хан емес, ол кәдімгі екен. Осыдан бір жыл бұрын ол тышқанды сайлады. Моңғолды ханымыз деп ол тышқандар тойлады. Жақында тышқанның тілі пайда болды адамдай. Альбомында шығарды рэпті оқып раздолбай. Альбомның аты «Тышқан қазақ рэптің ханы» деп. Түрі адамға ұқсаса да, беті оның қара бет. Алдымен араласып тұрып едік онымен. Қазір ғана түсіндім, сөйлесіппін тышқанмен. Халықты қақалатып, ха-ха, қаншама халайық рахатпенен қолдаған тышқан, тышқан, осы аттақ қолайық саған, балам. Шиық шиық ете бермесе, көтіңді қыс. Өткен жолы көктем кезеңі еді, қазір қыс. Мойында рэпімді, шындықты жасырма. Менікі жеңеді, сенікі көнеді. Бұрыннан білесің жоқтығын күшінің. Тышқандай көрінеді қара бет пішінің. Рэптің ішінде өрмелеп жүрген, жұртпен ермеген, еріккен, ерінген, үйренген, теккен, өйткенмен бұл ол тышқан атына енген. Қазақ рэптің ішінде түк те білмеген, құйрығын салбыратып алдыма келген, еркелеп деп сеп типа рэп, қасындағы тышқандарды алып кет, кет. Біздің жігіттер ақиқатты білет, орысша айтқанда айтатыным бред. Тек басыңды қас басыпты тасыттың, жүн сипасының трассада асылмадың. Асығып тастай асылуға асықпа, асыл сөздері асылы асығыстан астауға тасымалы тырыс. Есіктегі сиқырлап, сиқыршы ұқсап, тышқандар қыңсылдап. Шиық шиық ете бермесе, көтіңді қыс. Өткен жолы көктем кезеңі еді, қазір қыс. Мойында рэпімді, шындықты жасырма. Менікі жеңеді, сенікі көнеді. Бұрыннан білесің жоқтығын күшінің. Тышқандай көрінеді қара бет пішінің. Халықты қақалатып, ха-ха, қаншама халайық рахатпенен қолдаған тышқан.